Алдымен елімізге қарасақ, біз на Евразияның ортасында бір үлкен орын алып отырмыз. Сондықтан бір жағымыздан Қытай елі бар. Қасымызда Ресей экономикасы бар. Ресей арқылы Европаға шығуымыз мүмкін. Осы күшті экономикалық орталықтардың арасында біздің транзиттік потенциалымыз өте үлкен. Соны іске асыру үшін, осы жоба Батыс Европа, Батыс Қытай өте үлкен маңызды болып отыр. Өйткені қазір қарасақ, Қытайдан Европаға тауарлар жіберу үшін оны теңіз транспортпен апарғанда 45 күн алады екен ол. Ал біздің жаңағы Батыс Европа, Батыс Қытай жобасы іске асырғанда 11 күннің ішінде жетеді екен. Сонда 4 есе экономикалық эффект күшті болайын деп отыр. Ал оның әсері Қазақстан экономикасына қандай болатын жобаласақ, бұл миллиондаған тонналар товар бір жерден екінші жерге жеткізем дегенше, мынақта жаңа кәсіпорындар, жаңа жұмыс орындар салыну керек. Оған қазақстандықтар енді жұмыс тауып өзінесін экономикалық жағдайын көтереді. Сондықтан бұл Батыс Қытай, Батыс Европа жобасына мыңдаған жұмыс орындар ашылады қосымша. Екінші жағынан біздің ескі жолдарымыз өте нашар сапалы. Қазіргі технологиямен салынатын жолдар, олар сапасы өте биік болу керек. Сондықтан, сондықтан ол біз пайдаланатын жолдар ғой. Сондықтан осы жобаның жолдары бізге де жергілікті экономиканы көтеруге көп үлес қосады деп сенемін.